Армысыздар, ардақты ағайын, арна эфирінде қортынды жаңалықтар студияда Эльмира Сыдуақасова. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. 18 мың адам екі қолға бір күрекпен қамтылды. Өңірде еңбек бағдарламасы бойынша 5 жылда атқарылған шаруа қортындыланды. Коронавирусқа қарсы екпе алуға рұқсат. Дәрігерлердің сөзінше жүрек ауруларына шалдыққан, қан қысымы төмен немесе жоғары адамдарға вакцина алуға болады. Қоржынға 3 ұпай, құлагер хоккей клубы өз алаңында өскемендік Алтай Торпедоны тізе бүктірді. Жыл басынан бері өңірде қысқа мерзімді кәсіптік оқыту бағдарламасы аясында 400-ден астам адам оқытудан өткен. Қатысушылардың басым бөлігі еңбек нарығында аса сұранысқа ие құрылыс мамандығын меңгеріп шыққан екен. Олардың 300-ге жуығы екі қолға бір күрекпен қамтылған. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында өткен брифингіде айтылды. Мемлекеттік еңбек бағдарламасының негізгі мақсаты халықты жұмыспен қамту және кәсіпкерлікке тарту болып табылады. Өңірде аталған жобаны іске асыру үшін 5 жылдың ішінде 13 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Бүгінге дейін білімдерін арттырып, жеке кәсіптерін ашқан солтүстік қазақстандықтардың саны 18 мыңнан асып жығылады. Оның ішінде 73% жұмыссыз жүрген жандар екен. Бағдарламаға еңбекпен қамтылған, өзін-өзі жұмыспен қамтып отырған оқу орындарының түлектері аз қамтылған. Көп балалы және өзге де санаттағы кез келген адам қатысалады. Сентября этого года начато обучение. Үстіміздегі жылдың 42 айынан бастап техникалық және кәсіптік оқыту аясында 400-ден астам адамға білім беру курстары жүріп жатыр. Еңбек нарығында сұранысқа ие мамандықтар бойынша қысқа мерзімді оқытуды 424 адам аяқтады. Оның ішінде 300-ге жуығы жұмысқа орналастырылды. Сондай-ақ биыл құрылыс саласында сұраныстың артқанын ескере отырып, 200 азамат қайта оқытудан өтті. Ал бастау бизнес жобасы аясында биыл мыңға жоқ теріскейлік кәсіпкерлік негіздерін оқып бизнес жобаларын қорғаған. Оның 260-ы шағын несие алған. Нәтижесінде 83 адам өз ісін ашып, 180-ге жуығы бизнесін кеңейткен. Осылайша жергілікті іскер жандар тағы 170 адамды екі қолға бір күрекпен қамтыған. Государственных безвозмездных грантов в размере до 200 МРП. Сондай-ақ ағымдағы жылы 850-ге жуық адам 200 айлық есептік көрсеткіш көлемге дейінгі мөлшерде мемлекеттен өтеусіз грант алды. Грант алушылар кез келген салада өз кәсібін бастай алады, немесе ашқан кәсіптерін кеңейтуге мүмкіндіктері бар. Сонымен қатар, қазір мемлекет тарапынан жастарды жұмыспен қамтуға үлкен көңіл бөлінуде. Нақтырақ айтатын болсақ, оқу орындарының түлектері үшін жастар практикасы ұйымдастырылды. Бұл қыз-жігіттердің кәсіби тәжірибе алуына және кейіннен тұрақты жұмыс орнына тұруға мүмкіндік береді. Ағымдағы жылы 435 түлек бірден екі қолға бір күрекпен қамтылды. Дана Сәлімқызы, муниципалдық телеарна. 5 ай бойы жабық болған Мағжан Жұмабаев көшесі бүгін ашылды. Еске сала кетейік, аталған көшеде жаздан бері ауқымды жаңғырту жұмыстары жүргізілді. Бұл мақсатқа ел қазынасынан 1 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Жоспарланған істің басым бөлігі тындырылды. Қалған шаруаны мердігер компания келесі көктемнен қайта қолға алмақ. Көшенің бүгінгі келбеті қандай, Алдияр Айтбаев баяндайды. Петропавлдың орталығы адам танымастай өзгеруде. Ескі үйлер сүріліп, жаңа баспаналар мен әлеуметтік маңызы бар нысандар салынып жатыр. Жолдар кеңейтілуде. Пионер мен Шкалов көшелерін байланыстыратын мына аралықта жаздан бері реконструкция жұмыстары жүргізілді. Мағжан Жұмабаев көшесі 5 ай бойы жабық болды. Көше бүгін ғана түскі бірле шамасында ашылды. Демек, көліктерге әлі белі қатынауға болады. Начали в июне месяце. Жұмысты маусым айында бастадық. Бүгінге дейін тас жолдың бірінші қабатын төсведік. Су жылу құбырлары мен электр сымдарын көшенің сыртына шығардық. Яғни желілерді жөндеу қажет болса, монополистер асфальтты бұзып, жерді қазбайды. Бұл іске 400 миллион теңге ақша жұмсалды. Айта кететін тағы бір өзгеріс. Бұған дейін Мағжан Жұмабаев көшесінің бұл бөлігі екі жолақты еді. Ал реконструкциядан кейін бір шамаға кеңейді. Пионер мен Шкалов көшелерін байланыстыратын аралықта қазір 4 негізгі және 2 қосалқы жолақ бар. Іс мұнымен тоқтамайды. Қалыпқа келтіру жұмыстары келесі жылы қайта жалғасады. Алдағы бір айда көше бойына жарық шамдарын орнатамыз. Ал келер жылы аялдамалары қойылып, көгалдандыру жұмыстары жүргізіледі. Жиек тас төселеді. Геотор мен асфальттың жоғарғы қабаты салынады. Мамандар бұл іске келер жылдың сәуір-мамыр айларында кіріспек. Демек, ол кезде көлік қозғалысы тағы тоқтатылады. Айта кету қажет, бұл ауқымды жобаны іске асыруға 1 миллиард 66 миллион теңге бөлінген.
Алдияр Айтбаев, Казбек Аркбаев, муниципалдык телеарна. Петропавлда балалардың түнде жүруі тыйылмай тұр. Оқушылардың күзгі демалысқа шыққанын пайдаланып, тәртіп сақшылары апта бойы рейд өткізген. Шара барысында ювеналдық полиция қызметкерлері 230-ға жуық әкімшілік құқық бұзушылық тіркеген. 130-дан астам жағдайда кәмелет жасына толмаған балалар өз бетімен түнде көше кезіп жүрген. 40-тан аса факті ата-аналар тарапынан өз міндеттерін дұрыс орындамауына қатысты. Сондай-ақ 30-ға жуық жасөспірім мен осынша отбасы есепке қойылған. Мына баланың жасы 12-де, сағат түнгі 11:30. Қайда бара жатыр, кіммен кетіп бара жатыр белгісіз. Жатар уақытта жалғыз өзі неғып жүр. Айтуынша, өзіндей балалармен бірге тамақ жеуге бармақшы. Жасөспірім ата-аналарының қолына тапсырылды, әке-шешесіне ескерту жасалды. Давай, пойдете сюда. Да с какими эти права гулять вы? Без законных представителей. Я не знаю. Интернациональ көшесімен Астана көшесінің қиылысында топтасқан кәмелетке толмағандар анықталды. Кәмелетке толмағандарды ата-аналарына жеткізіп, түсініктеме түсіндіру шаралары жүргізілді. Сонымен қатар ата-аналарына Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 442-ші бабымен әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Бұл баптың санкциясы ескерту, ал егерде бір жылдың ішінде бұл факт қайталанып жатса, айыппұл қарастырылады. Іздеуде жүрген 5 адам анықталған. Петропавлдық полицейлер күн сайын рейд жүргізіп, тұрғылықты жері жоқ жандарды қабылдап тарату орнына жеткізіп жүр. Жыл басынан бері арнайы тұрақта 1600-ден астам адам болған. Жайлы жерде түнеп шыққандардың кейбірі қамауға алыныпты. Бүгінде олардың біреуі қылмыскер деп танылса, қалған төртеуі түрлі құқық бұзушылыққа қатысты тұлға ретінде тергелуде. Сюжетке назар аударайық. Алтай қыстың ауылы жақындап, ауа температурасы күннен күнге төмендеп бара. Қағаған суықта шымын жандарын шүберекке түйіп, далада жүрген үйгесіз жандар үсікке шалдыуы мүмкін. Осыған жол бермес үшін полицейлер жылу трассаларын, көше бойында орналасқан құдықтарды, қоқыс алаңдарын, шағын базарлар мен вокзал маңын тексереді. Табылғандарын Жұмысшы кентіндегі түнгі түнеу бөлімшесіне жеткізеді. Бұл жерде қаңғыбастар жай ғана түнеп шықпайды. Жоғалғандардың, қылмыс жасап, іздеу салынғандардың тізімінен тексеріледі. Мұндай тәжірибе өз нәтижесін беруде. Жыл басынан бері мамандар іздеуде жүрген 5 адамды анықтапты. Олардың біреуі қылмыскер, ал төртеуі түрлі құқық бұзушылық жасады деген күдік келіп отыр. Ағымдағы жылдың басынан бері Петропавл қаласы полиция бөлімінің қабылдау тарату орнына 1600 адамнан астам қаңғыбас тұлға жеткізілген. 192-сі сот санкциясы бойынша қамауға алынған. Суыққа байланысты қабылдау тарату орнының қызметкерлері сағат 15:00-ден бастап сағат 23:00-ге дейін көшеге жүрген тұлғаларды Жұмысшы кентінде орналасқан түнеу орнына жеткізеді. Осы жұмыс күн ара жүргізіледі. Қабылдау тарату орнына жеткізілген тұлғалар арнайы есептер бойынша тексеріледі. Тұрғылықты мекенжайы жоқ тұлғаларды анықтаған жағдайда қабылдау тарату орнының кезекші бөлімінің 92-52-92-99 нөмірі бойынша хабарласуыңызды сұраймыз. Жыл басынан бері полицейлер түрлі күдікке ілінген үйгесіз 192 жанды есепке қойыпты. Оның 139-ы ер адам болса, 53-і қыз келіншек. Көше кезіп жүргендердің арасында жастар да бар. Арнайы базаға енгендердің 39-ы 18 бен 29 аралығындағы азаматтар. По бочкам ходим. Мясо, сало. Воровать не ворую, потому что это криминал мне не нужно. Я уж с того времени уже вышел. Вот. Так что, живу нормально. Сколько лет уже так занимаетесь? Ну, с 2015 года. Тәртіп сақшылары тұрғылықты жері жоқ адамдар тарапынан қылмыс немесе құқық бұзушылық жасалса, полицияға 102 мобильді қосымша арқылы, бейне қоңырау арқылы, немесе мәтін жазу арқылы хабарлауға болатынын еске салады. Байболат Бектемірұлы, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Жүрек ауруларына шалдыққан қан қысымы төмен немесе жоғары адамдарға екпе салдыруға болады. Солтүстік қазақстандық дәрігерлер осындай пікірде. Мамандар індетпен күресті қауқарлы болу үшін халықты қайта вакцинациялау кезеңінде де аса белсенділік танытуға шақырады. Ақылатты абзал жандардың ақыл кеңесін әріптесім Байболат Бектемірұлы жеткізсін. Анатолий Косов ел мен елді байланыстырып жүрген жан.
63 жастағы көлік жүргізушісі темір тұлпарымен жүздеген шақырымды бағындырып тауар тасиды. Тиісінше, індетті жұқтырып алу қаупі өте жоғары. Ал дерттен қорғанудың бірден бір жолы ол вакцина. Мұны жақсы білетін азамат бүгін нөмірі 2-ші қалалық емханаға коронавирусқа қарсы екпенің алғашқы компонентін алуға келіп отыр. Дәрігер тексерді, рұқсатын берді. Осыдан кейін келесі бөлмедегі маман қарсы алып, қытайлық Верацел препаратын салды. Енді келесі доза қарашаның 29 күні қойылады. Езді, как можно сказать, на дальнобой. Жұмыс барысымен бармайтын жерім жоқ. Өзімнің, жақындарымның өмірі үшін екпе қойдырып отырым. Былтыр вирус шықтырып, әйеліміз екеміз ауырып қалдық. Оңайға түскен жоқ. Сондықтан қан қысымым төмен болса да, бүгін екпе алуды шештім. Мен ойымша ештен кеш жақсы. Егу кабинетінің алдында бұрынғыдай халық нөпірі байқалмайды. Дегенмен Анатолий Косов сынды келушілер баршылық. Ақ халатты абзал жандар соңғы уақытта екпеге ниет танытқан қарттардың қатары қалыңдағанын айтады. Бұл дұрыс шешім. Өйткені бұған дейін сан мәрте айтылғандай, солтүстік Қазақстанда вакцина қойдырған аға буын өкілдерінің үлесі төмен. Осының салдарынан да өңірімізде вирус жұқтырғандар, инфекциядан көз жұмғандар саны азаймай тұр. Осы орайда қоғамдағы өзекті мәселеге тоқталамыз. Қазір арамыздағы кейбір жандар жүрек ауруларына шалдыққан адамдарға екпе салдыруға болмайды дейді. Алайда бұл пікірмен облыстық көпбейінді аурухананың кардиология блогының жетекшісі Мақсат Құдыратуллаев келіспейді. Бүгінгі күнде жасалып отқан вакциналардың ішіндегі қарсы көрсеткіштерде жүрек қан тамыр жүйесінің аурулары жоқ. Сондықтан біз өзіміздің науқастарымызға больницадан шығатын кезде, ауруханадан үйге шығатын кезде міндетті түрде әңгімелесіп түсіндіріп айтамыз. Сіз вакцинация алу керексіз. Сіз вакцинированный болу керексіз. Ертең егер сіздің организміңіз, сіздің осы қазіргі бар жүрегіңіз қан тамыр жүйесінің ауруларына COVID-19 қосылатын болса, онда сіздің жағдайыңыз өте мүшкіл болып кетеді деп науқастардың бәріне түсіндіріп айтамыз. Вакцинация алу керек деп. Көп науқастарымыз бар, вакцинация алып, қазір бүгінгі күнде паспорт вакцинациямен келіп түсіп отқан науқастарымыз көбейіп келе жатыр. Жан жаққа жайылған індет күннен күнге түрлене түсуде. Оның үстіне кейбір қазақстандықтың екпенің алғашқы дозасын қойдырғанына 9 айдан асып барады. Осы себепті жақында елімізде қайта вакциналау бастау алмақ. Бұған қатысты жақында мемлекет басшысы мынандай мәлімдеме жасады. 9 айда халықты қамту шамамен 40%-ға жетті. Әлем елдері халықты қайта вакцинациялауға кірісті. Біз белсенді науқанды наурыз айында бастағанымызды, ревакцинация мерзімі жақындағанын ескеріп, үкімет пен әкімдер халықты ревакцинациялау науқанына кірісуі керек. Мақсат Құдыратуллаевтың қайта вакциналауға қатысты айтары бар. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дегендей, дәрігер осы жауапты кезеңде халықты аса белсенді болуға шақырады. Енді бүгінгі күнде бәріміз түсіндік қой, COVID-19 ешқайда кетпейді. Ол енді біздің өмірімізде арғашан қалады. Сондықтан біз коллективтік иммунитет пока пайда болмайынша, ол ауру бізге бүгінгідей бір үлкен қатер төндіріп үстімізде ілініп тұратын болып тұр ғой енді. Сондықтан вакцинацияны әр этап келген сайын алып, COVID-19-дан қорықпай еркін өмір сүру керек, жасау керек қой. Сол үшін мен ойлаймын, мен алу керек вакцинацияны міндетті түрде. Бұл ретте соңғы деректермен бөлісейік. Бүгінге дейін 253 мыңнан астам жерлесіміз екпенің алғашқы дозасын алған. Ал толық курстан өткендердің саны 237 мыңға жуықтайды. Өткен тәулікте 142 адамның ауруға шалдыққаны анықталып отыр. Науқастардың жартысына жуығы петропавлдық. Байболат Бектемірұлы, Қазбек Рықбаев, муниципалдық телеарна. Петропавлда халықаралық солтүстік кубогы фестивалі өтті. Іс-шараға жергілікті жастардан бөлек еліміздің өзге де қалаларынан құрамалар қатысты. Сондай-ақ көршілес Ресейден 2 команда қашықтықтан өнер көрсетті. Қызыққа толы кеште қай құрама бас жүлдені иеленді, тілші жалғастырады. Сахна сыртындағы қарбалас, әр құрама дайындықтарын пысықтап жатыр. Бұл жергілікті Северяне құрамасы. Аталған команда Жайдарман сахнасында 5 жылға жуық өнер көрсетуде. Жігіттер маңызды фестивальға 2 күннің ішінде дайындалыпты. Өздеріне сенімді, әрі әзілдің астарындағы тақырып күнделікті қоғамды толғандыратын мәселелер. Бүгінгі ойында жақсы өнер көрсетеміз деген ниетіміз бар. Жалпы командада 8 ойыншы бар. Олар осы бары біраз жыл болды ойнап жүргендеріне, көбісі опыттары бар ойыншылар. Жалпы бүгінгі
сахнада біз қоғамға маңызды сұрақтарды қозғайтын боламыз. Тек қана жай жеңіл әзілдер емес, осы барлығына қызықты мәселелерді көтермекшіміз. Күлкі арқылы саяси салмақты әзілдермен көзге түсетін ойымыз бар. Кештің шымылдығын айырта ауданның құрамасы ашты. Екі жыл бұрын құрылған жас командадан бүгін төрт жігіт өнер көрсетті. Олар музыкалық нөмірлермен, өткір әзілдермен ерекшеленді. Ну шутки мы все с ребятами писали сами. Сценарийді небәрі екі күннің ішінде жазып шықтық. Команданың әрбір мүшесі өзінің идеясын қосты. Бұл жолы әуенді әзілдерге басымдық бердік. Әзілкештердің өнерін солтүстік қазақстандық көрермен сағынған сыңайлы. Әр команданы қошеметпен қарсалып отыр. Құрамалар да бір-бірінен асып түседі. Жалпы халықаралық солтүстік кубогы фестивалінен жергілікті құрамалардан бөлек Алматы, Нұр-Сұлтан, Көкшетау және Қостанай қалаларынан да әзілкештер қатысты. Сондай-ақ көршілес Ресейден екі команда қашықтықтан өнер көрсетті. Фестивале принимает участие у нас 10 команд. Бүгінгі фестивальде 10 құрама өнер көрсетуде. Барлық командалар мықты. Негізі халықаралық солтүстік кубогы фестивалі жыл сайын ұйымдастырылатын шара. Бірақ пандемия әсер етіп, 2 жыл бойы өткізілмеді. Сонымен ұтымды әзілдермен қазылар алқасының көңілінен шыға білген алматылық жыланы құрамасы бірінші орынды иеленді. Екінші орын елордалық Никипишу командасына бұйырса, үздік үштікті омбы құрамасы түйіндеді. Ал бас жүлдені жергілікті Северяне құрамасы қанжығаларына байлады. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Жергілікті қарлығаш би ансамблінің қанжығасы майланды. Ұжым Алматы қаласында өткен байқаудан 2-1 гран-примен бірінші орын еленіп қайтты. 18-ші республикалық Ақкөгершін фестиваль байқауында өнерпаздар 6 би ұсыныпты. Барлығы көрермендер көзайымына айналып, қазылар алқасының жоғары бағасына ие болған. Темір жол вокзалына жиналған жұрттың қарасы қалын, құшақ-құшақ гүл шоқтары мен түрлі түсті шар ұстаған жандар жергілікті қарлығаш би ансамблін асыға күтуде. Әнеміне дегенше қарлығаш ансамблінің бишілері мінген пойыз келді. Ұл-қыздардың қуаныштарында шек жоқ. Әйтпегенде ше өнерпаздар республикалық байқаудан бір емес 3-1 жүлден еншілеп оралды. Анастасия Зырянова үшін бұл алғашқы жеңіс емес. Бойжеткен бимен 5 жасынан бері айналысады. Қазір ол қарлығаштың үлкен тобында өнер көрсетуде. Фестивальде бұрымдылар қазақ және орыс билерін ұсыныпты. Много репетировали. Ақкөгершін фестиваліне ұзақ уақыт бойы дайындалды. Қарсыластарымыз өте мықты, жоғары деңгейде өнер көрсетті. Сондықтан сахнаға шығар алдында біраз қобалжыдық. Десе де, жетекшіміз бен ата-аналарымыздың қолдауының арқасында жақсы биледік. Осылайша гран-при елендік. 18-ші республикалық Ақкөгершін фестиваль байқауында қарлығаш ансамблінің жас ерекшелігі бойынша 3 топ өнер көрсетті. Әрбіреуі қазылар алқасының назарына 2 биден ұсынған. Кішкентайларда көрерменнің көзайымына айналып, бас жүлдені жеңіп алған. Ал ортаңғы топ эстрадалық және орыс биін ұсынып, жүлделі бірінші орынды иеленіпті. Прекрасное жюри было. Қазылар алқасының қатарында Қазақстанның халық әртісі Шара Жиенқұлованың шәкірті де болды. Ол біздің өнерімізді өте жоғары бағалады. Қыздардың дайындығы, сахнада өздерін ұстауы мен әртістілігі көңілінен шықты. Сондай-ақ балалардың костюмдеріне қатысты біраз мадақ естідік. Фестивальден қыздарымыз мол тәжірибемен оралды. 18-ші республикалық Ақкөгершін балалар шығармашылығы фестиваль байқауына еліміздің түкпір-түкпірінен ондаған ұжым қатысты. Өнерпаздар вокал, хореография, көркем сөз бен сән аталымдары бойынша өзара бақ сынаған. Эльмира Сыдуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Петропавлда құлагер құрамасы өскемендік команданы қос кездесуде де қапы қалдырды. Айдын иелері бірінші кездесуде Алтай Торпедо хоккейшілерін 4-3 есебімен тізе бүктірсе, қарымта кездесуде 5-1 есебімен ойсыратан жеңді. Тартысқа толы ойын бұл жолы көрермендерсіз өтті. Сюжетке назар салайық. Шайба мұзға тасталып, екі команда арасындағы тартыс ойын басталып кетті. Алғашқы периодтың басында өскемендіктер қайта-қайта шабуыл жасап жерлестерімізді әбігерге салды. Матчтың 8-ші минутында Алтай Торпедоның ойыншысы Ян Хаменко есеп ашты. Бұдан кейін құлагерліктер намысқа тырысып, таразы басын теңестіруге тырысты. Алайда таблодағы сандар өзгермеді. Осылайша алғашқы 20 минуттықта қонақтардың асығы алшысынан түсті. На победу надеемся. В любом случае.
Алда әлі екі период бар. Женіске жетеміз деп сенем. Себебі бұл ойынға жақсы дайындалдық. Жалпы қос команданың деңгейлері тең деп ойлайым. Екі жұмда да тәжірбелі хоккейшілермен қатар топқа жуырдағына қосылған жас хоккейшілер де бар. Көп кешікпе ойын жалғасын тапты. Екінші периодтың алғашқы минутындағы жергілікті хоккейшілер ширақ қымылдап қарсылас құраманың қақпашысын қапы қалдырды. Есеп 1-1. Шайба авторы 12-ші нөмірлі Александр Елин. Араға тура 1 минут 20 секунд салып петропавлдықтар есепті еселеді. Бұл жолы шабуылшы Константин Палимтак көзге түсті. Есепті теңестіру мақсатында өскемендіктер қарқынды шабуылға көшті. Қайта-қайта қақпаның нысанға алып, құлагерліктердің қорғанысымен қырағылығын тексерді. Олар құлагердің қақпашысын бір емес екі мәрте сан соқтырды. Осылайша есепте алға шықты. Дегенмен бұл периодта айдын иелерінің асыға алшысынан түсті. Жерлестеріміз екінші кезеңнің аяқталуына 2 минут қалғанда 3-ші, ал небәрі 2 секунд қалғанда 4-ші шайбыны салды. Таблодағы есеп 4-3. Құлагерліктер алда тұр. Игра упорная, ни одна команда не хочет проигрывать. Екінші периодтың тартысты өткені соншалы хоккейшілер сан мәрте ереже бұзып айдыннан қуылды. Әсіресе біздің жігіттер бірнеше рет жазаланды. Салдарынан 2 шайба жіберіп алдық. Келесі периодта осыны ескеретін боламыз. Үшінші периодта құлагерліктер қорғанысқа баса назар аударды. Нәтижесінде қарсыластар қанша шабуыл жасағанымен қақпаның кілтін таба алмады. Дабыл қағылды. Таблодағы есеп өзгеріссіз қалды. Құлагер ұжымы маңызды кездесуде жеңіске жетті. Игра была непростая. Бүгінгі ойын тартысқа толы болды. Құлагерліктер бірнеше қателікке жол бергенімен дер кезінде еш жиып, қарсыластарынан жеңісті жұлып алды. Алдағы уақытта кемшіліктерді жою бойынша жұмыс істейміз. Алтай Торпедо командасының дайындығын жоғары бағалай. Соғылған 7 шайба мықты әзірліктің тартысты ойынның дәлелі. Келесі күні екі құрама арасында қарымта кездесу өтті. Бұл жолы айдын иелері қарсыластарын 5-1 есебімен тізе бүктірді. Қазіргі таңда құлагерліктер 27 ұпаймен турнирлік кестеде 3-ші орында тұр. Жерлестеріміздің келесі қарсыласы павлодарлық Ертіс. Қос ұжым арасындағы ойындар Петропавлда қараша айының 13-і мен 14-і күні өтеді. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы. Құрметті көрермен, үйден шыққанда маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтауды ұмытпаңыздар. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.